Африка құрлығының Сьерра-Леон еліндегі лай көшкіннен құрбандар саны 400 адамға жетті. 600-дей адам із-түссіз жоғалған. Құтқарушылар батпақ арасынан тірі қалғандарды алып шығып, қаза болғандар санап жатыр. Апат болған жерде құтқарушылармен бірге полицейлер мен әскерлер, еріктілер жұмыс істеуде. Қаза болғандардың денесін Фритаундағы орталық мәйітханаға тасып жатыр. Тұрғындар лай көшкінін ел тарихындағы ең ірі апат дейді. Тіпті бірнеше ел мекенді көшкін шайып жойып жіберген мемлекет басшысы Эрнест Карома басқа елдердің көмектесуін сұрап үндеу жасады. Табиғи апат болған жерде дәрі-дәрмек пен ауыз су тапшы.